Сәлем достар, бүгін біз сіздермен бірге Наполеон тортын дайындаймыз. Кремді бір күн бұрын дайындап қоямыз. Ол үшін 300 грамм сүтімізге сапалы 82%-тік 150 грамм сармайымызды қосып, отқа қойып қайнатамыз. Бізге таза 330 грамм Калибаут шоколады қажет. Ыстық сүтімізге шоколадымызды қосып араластырамыз. Міндетті түрде блендермен араластырамыз, ешқандай түйіршік болмауы керек. Шоколадымызды ыдысымызға құйып аламыз. Пищевой мен креміміздің бетін жабамыз. Пищевой кремге тиіп тұру қажет. Суығаннан кейін холодильникке қоямыз. 400 грамм ұнымызға салқын 250 грамм сармайымызды қосып, аунатып, үккіштен өткіземіз. Сармайымыз бен ұнымызды осылай араластырып аламыз. 125 грамм салқын суымызға бір жұмыртқамызды қосып, бір ас қасық алма уксусын қосып араластырамыз. Осы дайын болған массамызды ұнымызға қосып, қамыр илейміз. Қамырымызды холодильникке 1 сағатқа қоямыз. Қамырымызды 82 граммнан 10 бөлшекке бөлеміз және де пергамент қағазға орналастырып, осылай оқтаудың көмегімен жаямыз. Кольцомызбен кесіп алып, шаңышқымен осылай түйреп шығамыз. Дайын болған қамырларымызды 220 градуста пешімізде қызарғанша пісіріп аламыз. Торттың кремін 8 сағат бұрын дайындаймыз, яғни креміміз холодильникте 8 сағат тұру қажет. Кремімізді миксермен қою масы болғанға дейін араластырамыз және де корждарымыздың артық жерлерін алып тастаймыз. Корждарымыздың артық жерлерін алып тастаймыз. Тортымызды жинақтағанда әр корждың арасына 78 граммнан крем жағып шығамыз. Кольцоның көмегімен жинасаңыздар да болады. Соңғы коржымызды орналастырған кезде үстінен қолымызбен басамыз. Артық кремдері шыққан кезде сол кремдерді тортымыздың қапталдарына жағып шығамыз. Корждарымыздың артылғанын ыдысқа салып, осылай түйіршіктеп аламыз және де тортымыздың қапталдарына жағып шығамыз. Тортты холодильникке қоймаймыз, яғни құрамында шоколад болғандықтан кремі қатып қалады. Дайын болған кезде кесіп қонақтарыңызға ұсына берсеңіздер болады. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін және де каналыма тіркеліп, пікір қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар.